Бұл елде үйленген сон бір апта бойы жуынуға болмайды. Бұл ежелгі дәстүр әлі күнге дейін сақталған. Бұл Индонезиядағы Тидонг тайпасының дәстүрі. Мұнда жаңа үйленген жұптарға 3 күн, кейде тіпті 7 күн бойы суға түсуге, дәретханаға жиі баруға, немесе денелерін тазартуға тыйым салынады. Себебі олар сенеді, неке тойынан кейін жуыну жамандық шақыруы мүмкін. Дәстүр бойынша бұл тыйымды бұзса, ерлі-зайыптылардың өмірінде бақытсыздық болады дейді. Осы уақыт ішінде жастар арнайы бақылауда болады. Тамақты да аз мөлшерде ғана ішеді. Бұл шыдамдылықтың, тазалықтың емес, рухани байланыс пен құрметтің сынағы. Тидонг халқы бұл дәстүр арқылы некенің қаншалықты маңызды екенін көрсетеді. Бір қызығы, осындай ерекше салтты ұстанатындар ажырасуға өте сирек барады. Ал сіз мұндай сынақтан өте алар ма едіңіз? Пікір қалдырыңыз. Арнаға жазылып, лүпіл басуды ұмытпаңыз.